Вести Дагестан. Сөйлейді Махашқала. Амансыңыз ба? Россияның радиосының FM-ның Махашқала бойынша 105.6 толқынында, Дербент бойынша 104.9 толқынында, Хасавюрт бойынша 101 толқынында, ана тілімізде соңғы хабарларды тыңдамаға боласыз. Микрофонда Зафира Магомедова, режиссерлық пультта Аида Гасанова. Дагыстан Республикасы бойынша Роспотребнадзор управлениенің білдіруіне көре, Дагыстанда 240 мыңнан артық адам коронавирус маразына тергелген. Солардың 8800-ден артығында мараз бар. 7700-ге жуық адам емделіп шыққан, 428 адам өлген, 1200-ден артық адам карантинде тұрады. Айтып озайық, Дагыстан Республикасында өзі-өзін сақлап үйде тұрудың жорығы әлі де бардырылады. Дагыстан Республикасының көлік емел хозяйсы министрі Шарухан Гаджимурадов көрсету конференция орында өткөрілген еңді ортақшылық еткен. Онда регионның «Менім Дагыстаным» деген оңайлы проектінің ешоға шығарылуы ақында сора ортаға салынып қаралған. Еен «Менім Дагыстаным» деген проектінің кураторы, Дагыстан Республикасының басының эмправительствосының администрация етекшісі Владимир Ивановтың етекшілігі астында өткөрілген. Сосы проект ақында айта келе Владимир Иванов программа яшауға шығаруда алға қарап баруы сезіледі. Ведомствоның министрі Шырхан Гаджимурадовқа сөз берді. Министерствоның етекшісі өз яғыннан ремонт құлықларының барысы ақында хабарлады. Оның айтуына көре, бүгінлерге 355 ремонт жүріту объектлерінің 316 маңы разасу бергітілінген. Түрлі конкурсы ерікларды 36 объектлер өтеді. Саудалықтың барысында 83 миллион манет экономитпегі түсті. Ол зат қосымша есапта 15 шақырым жолларда ремонт құлықларын бардырмаға амал берейік. Соныман, егер дейін бұйыл бізге программа бойынша 241 шақырым жолларда ремонт құлығын жүртпеге керек болған болса, ендігісі 15 шақырымға артық ремонт істілерін бардырмаға түсейік. Министрдің айтуына көре, бұл сан ең соңы туыл, неге десе, саудалық әлі де бардырылады. Бүгінлерге Дагыстан Республикасының көлік министерствосы ем Қызылгүрт ара қосымша разасуға қол салынған. Өзінің сөзін бардыра келе Гаджимурадов, муниципалық түзілісілерінің бастарына, мектеплерге, балалар бауларына қарап баратыған еолларда, орамыларда ремонт құлығын сентябр айының басына тамамламаға деп шақыру етті. Дагыстанның Өкімет медициналық университетінің выпускниклері Россия Федерациясының білім ілімі министерствосынан, Россияның ректорларының союзынан разылық хатларын алғанлар. Оның ақында жоғары оқу ошағының пресс орталығы білдіреді. Саулайы разылық хатларға түрлі факультеттердің 9 выпускниклері солай оқ аспирантлары тиісті болғанлар. Жоғары оқу ошағы атынан да естелікті сауғалар тапшырылған. Айтып озайық. Разылық хатлары ілмілік негізінде, үстінліклі ақтарулар өлшемінде, ямағат инволонтерлік әрекетінде, академиялық кетімістері үшін тапшырылған. Выпускниклерді факультеттердің деканлары құтлаған, емяс әдемлерге алдыда тұрған іс әрекеттерінде жоғары үстінліклерді сағынып кеткенлер. Рамазан Эмиев UFC турнирінде ортақшылық етейік. Турнир 26 июльде Абу-Дабидің күресу аралығында өткөрілейік. Онда ол Германиядың күресші Николас Штольцпен күрес жүртейік. Айтып озайық, Дагыстаншы күресші UFC мен разыласуға қол салғаннан алып, лигада 4 кере күрес жүрткен, соның үшеуінің еңушісі болған. Біздің Дагыстаншы күресшіге жоғары етімістерді сағынамыз. Біз соңғы хабарларды бердік.